Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге мен Алма, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар. Бүгін сіздермен винегрет салатын дайындайтын боламыз. Алдымен қызылшаны, сәбіз және картопты қайнатып аламыз. Осы піскен көкөністерді, қиярды, жуаны, барлығын ұсақтап, көбік қылып турап аламыз. Барлығын турап алдық, енді үстіне жасыл бұршағымызды саламыз, капустамызды саламыз да, дұз бұрышын салып, үстіне май құйып, жақсылап тұрып араластырамыз. Бұл винегрет салаты өте пайдалы, дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыз!